Азар пас беретін командаластарын іздеп жүр. Шимкевич те доп, Шимкевич кімге пас тастар екен. Шимкевич Шестаковқа көтерді, және Шестаковты Андрей Сидельников дегенмен Самат Отарбаев сынды тағы бір тәжірибелі қақпашы бар. Сол қапталмен көтерген пас, және бірінші болып Ақтөбе қорғаушылары жетті. Юрий Перцух қазір топта Дмитрий Шмидтке асырған. Шмидт топты Заречнеге қалдырды, және Ақжайық футболшылары топқа иеленіп кетті. Қайталап көреміз. Шмидт топты сақтап қалды, және Заречнеген соққысы бірінші болып үшінші ұпай алу өте қиын болады. Алайда турнир кестесінің жағдайына қарайтын болсақ, Мұханов шәкірттер үшін үш ұпай ауадай қажет. Қазір қателесті, және бүгінгі кездесуде есеп ашылды. Марко Дурович Қазақстан чемпионатындағы алғашқы голын соғып отыр. Ал қателеске берген 14-ші нөмірдегі Айтбаев қателесті. Сидельников бұл жерде тағы да қателесті. Осы қателікті пайдаланған Марко Дурович бүгінгі кездесудегі есепті ашты. Өте жақсы жүріп жатыр қазір шабуылда Ақтөбе командасы. Алайда 2-1-де қорғаушыны өте алған жоқ. Дегенмен шабуыл жалғасуда. Марко Абрадович үшін мүмкіндік. Бұл гол соғатын Марко Абрадович, және қақпашымен алда өткен, және Марко Абрадович соқ. Марко Абрадовичке тамаша пас шығарылған болатын. Алайда Абрадович қақпашын алда өткенімен қақпаға соққы бағыттай алмады. Және Ерсәлімов қазір айбалаңына пас көтерген бірінші болып. Слободан Симович жетті бұл допқа. Және Денис Главинаның соққысы. Бағдат Джозеф Нейнге асырды пасты. Джозеф Нейн, Абрадович, және Абрадович қақпашын қақпаға соққы бағыттаған. Алайда жасай алар емес. Әзірге сербиялық шабылшы Муаремнің өкшесімен қалдырған әдемі пасы бапталды. Шмидт қазір пас беруі тиіс. Дмитрий Шмидт 2-1-де футболшыдан өтіп қақпаға тура соққы бақты. Алексей Бобров қарағандылық бұл жағдайды бақылап тұрды. Шимкевич қазір айбалаңына топты көтереді. Шимкевичтің көтерген добы, және есеп 1-1. Ақтөбе командасы таразы басын теңестірді. Гол соққан Игорь Зинкович жаңа ғана алаңға шыққан футболшы. Шимковичтің көтерген басы, және бірінші болып Зинкович жетті бұл топқа. Және шабуылшы ойынға араласа салысымен таразы басын теңестіріп отыр. Қайталап көреміз. Зинковичтің соққысы, және түпкітегі Беларусь қолын алған сыңайлы. Ал қазір Ақжайық командасы болса әзірге қорғаныста, енді мен шабуылға шығып отыр. Денис Главина мен Азат Ерсәлімов. Ерсәлімовтің асырған пасы, және бірінші болып Дурович қазір Ақжайық командасын алға шығарып отыр. Күтпеген жағдай, және екінші голын бүгінгі кездесуде соғып отыр. Оралдық команданың шабуыл кездесудің 57-ші минутында Марко Дурович өз командасын тағы да алға шығарды. Айбалаңына көтерілген допты бірінші болып Константин Дученко жеткен. Берік Айтбаевпен допқа таласты. Оның қақпаға бағыттаған соққысы қақпа маңдайша бағанасынан кері қайтты, және сол допқа бірінші болып Марко Дурович жетіп отыр. Черногориялық шабуылшы дубль автор атанды. Өзінің алғашқы кездесуінде 2-1-де гол соғып отыр. Жаңа ғана ойынға араласқан. Ал Денис Главина қазір топқа елгетті, және бір қорғаушыдан оңай өтті. Главинаның пасы, және Константин Заречный. Денис Главина топты ойынға қосты, және өте қауіп үн қатқан еді. Ал қазір Дученконың қақпаға бағыттаған соққы қайталап көріп. Ақжайық командасы шабуылда. Константин Дученко қазір алға ұмтылып келеді. Бір қорғаушыны алда өтті, және Дученконың соққысы Сидельников голды соғуы мүмкін еді. Дученко қазір Колчакты әдемі алда өтті, және қақпаға сол аяғымен қорғаушыларға көмекке келді. Кирилл Шестаков оң қапталмен. Шестаковтың алға асырған басы бірінші болып. Кезекті стандартты жағдай. Томас Шимковичтің асырған басы бірінші болып. Ақжайық командасының ойыншылары қолмен ойнаған екен. Ақжайық футболшыларының бірі топты
колмен ойнаган екен, бұл Константин Дученко болса керек. Ақтөбе екі футболшының текетіресі Зенкович және есеп 2-2. Ақтөбе командасының шабуылшысы бүгінгі ойындағы екінші голын соғып, Константин Дученко колмен ойнаған бұл жерде, доп қолына тиген екен. Вячеслав Котлер топтың бақытын Фок Порье жеремей, ал қазір Заречный найбалағына көтерген пасы және Константин Заречный шабуылға амтылды және Константин Дученко қақпашмен бірге бір шықты. Андрей Сидельников және қақпаға соққы бақыттаған, алайда қақпаға соққы бақыттаған. Айбалаңына көтерілген пас бірінші болып кім жетеді және Зенкович жетті. Зенковичтің асырған пасы және 2-2 командада тең түсті, бір-бір ұпайдан иеленді. Ақтөбе командасында Игорь Зенкович.